Kaspi KZ-те 6 миллион клиент. Оның әрқайсысының өз оқиғасы бар. Үйде сирек болам, бірақ мыңдаған шақырым қашықтықтан да туыстарым менің қолдауымды сезеді. Қажет болған кез келген сәтте Kaspi KZ қосымшасында ақша аударамын. Сырғанауды енді бастағанда шаңғыны жалға алатынмын. Ал барлық демалысымды тауда өткізе бастағанда өзіме шаңғы сатып алуды шештім. Kaspi Red арқылы армандап жүрген модельді сатып алдым. Енді демалысымда тек шаңғы тебем. Ханшайымдарымыз қуыршақтың үйін армандап жүретін. Kaspi KZ-тегі магазинде Аяз ата кең сарай тауып алып, оны түні бойы жинады. Қыздарымыздың бақытында шек болмады. Ең дұрысы Kaspi KZ арқылы. Келесі роликтің кейіпкері болғыңыз келсе, Kaspi KZ-пен болған өз оқиғаңыз туралы пікір қалдырыңыз.